Арыс қаласында болған оқиғадан 85% нысанға зақым келді. Қазір арнай комиссия шығындарды үйге кіріп есептеп жатыр. Дезинфекциялық жұмыстар қызу жүргізіліп біткен үйлердің тұрғындары баспаналарына оралып қалыпқа келтіру, құрылыс жүргізуге дүниелерін шығарып дайындауда. Әр секторға жауапты мамандар құрылысшылар үйлерді қалыпқа келтіріп береді. Қазір Арыс көшелерінің бірінен біздің тілші тікелей байланысқа шығып жағдайды баяндауға дайын. Естіп тұрмын. Қосын. Руслан, қалай естіп тұрсыз? Армысыздар, біз қазір Арыс қаласында тұрмыз. Бұл жер, мынау оқиға болған жерге ең жақын орналасқан көшелердің бірі. Бұл Жүсіп Қожа көшесі, міне көріп тұрғандарыңыздай үйлердің шатыры зақымданған. Мына бетті қарасаңыздар, көбінесе зақымданған үйлердің терезелері зақымданған. Жалпы келген зақым 85% құрайды. Қазір бұл жерде құрылыс жөндеу жұмыстары, шығындарды есептеу жұмыстары басталды. Бірінші кезекте бұл үйлерде дезинфекциялық шаралар қолға алынған. Айта кететін болсақ, өңірге әр осы жердегі секторларға, секторға бөлінген. Біз қазір үшінші секторда тұрмыз. Бұл жарылыс болған аумақтың ең жақын бөлігі, бұл жерде 327 үй бар, және де 13 коммерциялық нысан тіркелген. Соның 90% зақымданыпты, және екі үй мүлдем жарамсыз болған, үстіне снаряд түскен болу керек. Ары қарайғы жұмыстарды ретін осы жерде штаб жетекшісі, әрі Жамбыл облысының әкімінің орынбасары осы жерде тұр. Осы кісіден ары қарайғы нақты ресми ақпарды сұрайық. Аға, жалпы қазіргі таңда нақты қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, және жұмысты қашан аяқтап бітіресіздер? Бізге жалпы президенттен қойылған мерзім 1 ай мерзім. Бұл жұмыстар кеше басталды. Яғни біз кеше Жамбыл облысының штабы келіп осында қоныстандық. Осы жерде шипажайдың аумағында бүкіл қажетті құрал-жабдықтарымызды, өзіміздің 200 адамға қажетті жатын орнымен қамтамасыз ететін бүкіл жабдықтарымызды алып келіп орналастырдық. Бүгінгі таңға 170 адам мен 20 техника жұмылдырылып отыр. Қазір өздеріңіз көріп отқандай залалсыздандыру жұмыстары атқарылып жатыр. Артынша шығындарды, залалдарды есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір 327 үйдің 83 үйі толыққанды тексеруден өтті, зерделеуден өтті, дефект актілері жасалды. Қазір енді біз сметасын жасаймыз. Бүгіннен бастап, ертең азаннан бастап демонтаж жұмыстарына кірісеміз. Өткенде өздеріңіз көріп отқандай тұрғындар толық 100% келген жоқ. Лек-лекмен келіп жатыр. Әрбір келген тұрғындарды біз қарсы алып жатырмыз. Ол жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлерімен бірлесіп, полиция қызметкерлерімен бірлесіп тиісті жұмыстар, түсіндіру жұмыстарын атқарып жатырмыз. Енді үйлердегі жаңағы жануарлардың өлген жағдайлары болса, оны да қарап жатырмыз. Қазіргі таман бізге үш иттің өлігін анықтадық, басқа ешқандай жануарлардың өлім фактілері тіркелген жоқ. Түсінікті аға, енді білесіз, бүгіннен бастап Арыс қаласы ашылды. Тұрғындар келіп үйлеріне қоныстанып жатыр. Үйлердің біраз зақымданған. Енді бұл кісілер әрі қарай не істейді тұрғындар? Жалпы қайда орналасады? Қандай жағдай жасалады? Азық-түлік жағынан қандай көмек болады? Бұл 327 үйдің жаңа өзіңіз айтып өткендей екі үйі жарамсыз күйде, яғни өрт болған, қалған үйлерде тұруға мүмкіндік бар. Бірақ енді ішкі жұмыстарын, үйдің ішкі жағдайын біз әлі білген жоқпыз, шетінен қарап келе жатырмыз. Қазір енді ол тұруға болмайтын үйлер бойынша облыс әкімдігі, Түркістан облыс әкімдігі жұмыс жасап жатыр. Оларға тиісті мекенжай, уақытша тұрғын мекенжайын анықтау бойынша іс-шаралар қабылданып жатыр. Ал енді жаңағы тиісті азық-түлікпен қамтамасыз ету бойынша Жамбыл облысы бірінші болып 75 тонна азық-түлікті жеткізген болатын. Бұны бірақ азық-түлікті тарату мәселелерімен жергілікті атқарушы органдар, яғни Арыс ауданының әкімдігі айналып жатыр. Арыс қаласының территориясында бірнеше тарату пункттері ашылған. Сол пункттерде адамдардың тізіміне байланысты қажетті құрал-жабдықтармен жаңағы тиісті киім-кешегі бар, азық-түлігі бар, соның бәрі тарату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді осы 327 үйдің нақты тұрғындарға қашан толықтай жөндеп бересіздер? Қашан кәдімгі қалыпты жағдайға оралады?
Мен жаңа айтып өттім, қазіргі таңға 83 үйді толық зерлеу жұмысын бітірдік, яғни ақау актілерін жасадық. Ертеңнен бастап олардың барлығы демонтаж жұмыстары басталып кетеді. Біз бір айдың ішінде ала қаласа барлық жұмысты аяқтап, тұрғындарға қалыпты жағдайды беруді мойнымызға алып отырмыз. Ал енді жаңағы электр су желілеріне қосу жұмыстары қазір тұрғындардың кірген үйіне шейін бәрін қосып беру жергілікті атқарушы органдар атқарып жатыр. Рахмет. Иә, мындай жарылыс болған аумақта қазір құрылыс жұмыстары шетінен басталып жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай мамандар бұл іске кіріскен. Жалпы еліміздің барлық өңірлерінен 160 бригада осындай секторларда 17 сектор бойынша жұмыс істейтін болады. Бұл облыста, мына шаһарда белгіленген секторларда бұл жұмыстарды бақылайтын арнайы мамандар бар. Барлық қажетті мәліметті, қажетті азық-түлікті бекітілген, әр үйге бекітілген, әр 10 үйге бекітілген мамандарға барып жүгінуге болады тұрғындарға. Жамбыл, мендегі ақпарат осындай, ары қарай жағдайды баяндап отыратын боламыз. Рахмет, күтеміз. Руслан Бақытбекұлы Арыс қаласынан тікелей байланысқа шықты.